мынау қазіргі интернет желісіндегі тарап отырған болашақ колледжінің жабылуына байланысты өзімнің аузымнан ақпарат бергім келіп отыр. Біріншіден, бүгінгі таңда 200-ден астам студент болды. Дәл қазіргі таңда мына жабылу кезеңінде бізде 153 студент. Негізгі қашан ашылып еді колледж? Негізгі 2012 жылы заңды тұлға ретінде тіркеліп, осы Жылой ауданының әділет басқармасынан тіркелген мемлекеттік лицензиясы бар жекеменшік оқу орны болатын. Қазіргі таңда жұмысын тоқтатуға мәжбүр болып отыр. Бүгінгі таңда кешегіде күндізгі бөліммен, бүгін сырттай бөліммен жиналыс жасап жатырмыз. Сырттан естімесін өзіміздің аузымыздан естісін жұмысын тоқталайын деп тұрған жөнінде деп. Бұл басшылардың, құрылтайшының, директордың отбасы жағдайына байланысты тоқтатылғалы тұр. Бұл енді бұл ешқандай колледждің студенттерінің әрі қарай оқуын жалғастыруға кедергі емес. Қазір біздер жиналыс жасаған кезде студенттерге өздеріне таңдау берген болатынбыз. Қай колледжге ауысқысы келеді? Облыс бойынша, республика бойынша қазір сосын айта кететін жағдай, өзінің оқып бітірген курсын жоғалтпай. Қазір біздің интернет желісінде тарап жатқан мағлұматтар бойынша төлеген ақшамыз далаға кетеді ма деген сұраққа жауабым ешқандай да ата-ананың төлеген ақысы бір теңгесіне дейін далаға кетпейді. Қазір екіні бітіріп тұрсаңыз, әрі қарай үшті жалғастырасыз, үшті бітіріп тұрсаңыз, төртті жалғастырасыз. Яғни бітіріп тұрған курсыңызды басқа колледжден жалғастыра аласыз. Мына қазір сіздің студенттеріңізді мазалап отырған нәрсе, сіздерде оқу уақыты қаншадан? Бізде мынау манағы айтқан желді жүрген ақпаратқа тағы тоқтала кететін болсам, 110 мыңнан 3 жыл бойы төлеп келдім деген екен студенттер. Ол мүмкін емес, 110 мың оқу ақысы бізде болған емес. Ең жоғары оқу ақысы 105 мың. 105 сосын төменгісі? Төменгісі 90 мың. Қанша қызметкер бар еді бұнда? 20 қызметкер бар еді. Оның ішінде биыл уже екеуі декретке кетті. Өз еркімен жұмыстан кеткендері болды. А ол қызметкерлеріңіздің жұмысқа кіру енді ол жағдай шешіліп жатыр ма сіз оған? Ықпал ете аласыз ба? Атсалысып жатырмын әрине. Жұмыссыз қалу оларға да оңай емес болар. Әрине жұмыссыз қалмайтын шығар деген ойдамын әрине. Сенімім мол, бірақ барынша көмектесіп жатырмын қазір. Таныстар арқылы, сұраныстар арқылы осындай менің қызметкерлер болды бізде жақсы. Осыны қарап көріңіздер деген сияқты әзірге тек ұсыныстар беріп отырмын. Оны сіз негізінде қандай мақсатпен аштыңыз о бастан? Қандай мақсатпен? Мақсат енді үлкен осы Құлсары қаласының бір колледж ашып, балдарын ауылдан оқыту мақсат үлкен жоспарлар болды ғой әрине. А бұл мүмкін сізге мүмкін бұл пайда келмеген болар, сол үшін болар деп отырғанбыз ғой. Болдым.